Qasım Jomart Tokayev 24-ші қысқа олимпиада ойындарының ашылу салтанатына қатысады. Бұл туралы мемлекет басшысының баспасөз хатшысы Берік Уәли Facebook-тегі парақшасына жазды. Онда былай делінген: Ақпанның 4-5 күндері мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпиннің шақыруымен 24-ші қысқа олимпиада ойындарының ашылу салтанатына қатысу үшін Бейжің қаласына жұмыс сапарымен барады. Сонымен қатар сапар барысында Қазақстан президенті мен Қытай төрағасы екі жақты келіссөз жүргізеді деп жоспарланған.